Атырау облысы Мақат ауданы Доссор кентіндегі тұзды батпақ мәселесін шешуге Қазмұнайгаз қаржылай көмек көрсетеді. Ұлттық компания тек қоқыс учаскелерін қалпына келтіруге ғана емес, сонымен қатар өлкетану мұражайы мен кітапханасы үшін ғимарат салуға да қаражат бөледі. Жұмыс сапары барысында Қазмұнайгаз басқарма төрағасы Мағзұм Мырзағалиев ауыл тұрғындарымен және мұнайшылармен кездесті. Кездесу қорытындысы бойынша қолдау шаралары жалғасатыны атап өтілді. Атап айтқанда, компания Мақат тарихи өлкетану мұражайы мен екі кітапхана үшін жаңа ғимарат салуды жоспарлап отыр. Еуразиялық экономикалық комиссия кеңесі Еуразиялық экономикалық одақ бәсекелестік саласындағы құқығына өзгерістер пакетін қабылдады. Еуразиялық экономикалық одақ трансшекаралық нарықтарындағы бәсекелестіктің жалпы ережелерін бұзу туралы өтініштер енді Еуразиялық экономикалық комиссияға экономикалық бірлестік елінің кез келген мемлекеттік тілінде, оның ішінде қазақ тілінде берілуі мүмкін. Тиісті шешім биылғы жылы Мәскеудегі кеңестің бірінші отырысында вице-премьерлердің қатысуымен қабылданды. Қазақстандық делегацияны премьер-министрдің орынбасары Серік Жұманғарин басқарды. Осы жылдың ақпан айынан бастап, Еуразиялық экономикалық комиссия алқасының төрағасы Бақытжан Сағынтаев болып табылады. Кеңес қатысушылары Еуразиялық экономикалық одақ өндірушілерін қолдауға және жалпы нарықта дайын өнімнің бәсекеге қабілеттілігін арттыруға бағытталған бірқатар кедендік тарифтік мәселелерді, сондай-ақ өнеркәсіп және агроөнеркәсіптік кешен, бәсекелестік және техникалық реттеу саласындағы мәселелерді қарады. Қытай банктеріне Қырғызстан экономикасына инвестиция салу ұсынылды. Республика министрлер кабинетінің төрағасы Қашқарға жұмыс сапары аясында қаржы мекемелерінің өкілдерімен кездесу өткізді. Инвестициялар үшін перспективалы бағыттардың ішінде энергетика ерекшеленеді, күн және жел электр станцияларын салу. Ақылбек Жапаров елдер арасындағы саяси диалогтың жоғары деңгейін атап өтті. Табысты жобалардың ішінде үкімет басшысы қытайлық компаниялардың республикадағы жолдар мен әуежайлардың құрылысын атап өтті. Сондай-ақ Ақылбек Жапаров ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеу жөніндегі ірі компанияның басшылығымен кездесіп, Қырғызстаннан тауарларды жеткізуді талқылады. Еуро аймақтағы инфляция жанармай бағасының төмендеуі аясында баяулады. Ақпан айында бұл көрсеткіш 2.6%-ға дейін төмендеді. Азық-түлік шығындары 1.5%-дан астан қысқарды, дейді экономистер. Алайда бүкіл Еуропадағы супермаркеттерде бағаның жалпы төмендеуі байқалу үшін бірнеше ай қажет болды. Сонымен қатар өткен айда жанармай бағасы шамамен 4%-ға төмендеді. Еуропалық орталық банк базалық инфляцияның төмендеуін де көрсетті. Экономикаға инфляциялық қысымды дәлірек көрсететін бұл көрсеткіш 0.2%-ке төмендеді. Брюссель Еуропалық одақ Палестина халқына көмекті арттыратынын мәлімдеді. Ақшаның едәуір бөлігі оған 7 қазанда Израильге жасалған шабуылға бірқатар қызметкерлерінің қатысуы туралы тергеу жүргізіліп жатқанына қарамастан, Біріккен ұлттар ұйымының таяу шығыс агенттігі арқылы түсіп. Бапор осыған байланысты қаңтар айынан бастап гуманитарлық жүктердің жеткізілімі 2 есе азайды деп мәлімдейді. Германия мен Италия сияқты Еуроодақтың кейбір елдері Газа тұрғындарына көмек көрсетуді тоқтата тұруға шешім қабылдады, ал басқалары, соның ішінде Испания мен Бельгияда оны жалғастырды. Бұл сандар қазірдің өзінде қарастырылған 82 миллион еуроға қосылады, бұл оның жалпы сомасын 150 миллионға жеткізеді. Алғашқы төлемдер осы аптаға жоспарланған.